Сәлеметсіздер ме, балалар! Бірінші сабақ. Сен не аласың? Что ты возьмешь? Аламын — возьму, аласың — возьмешь. Бірінші тапсырма. Суретке қара, тыңда, қайтала. Послушай и повтори. Айран, сүт, май, қант, нан, кәмпит, жұмыртқа. Сен не аласың? Мен нан аламын. Мен балмұздақ аламын. Екінші тапсырма. Суретке қара, сұраққа жауап бер. Үстелде не бар? Что есть на столе? Нан, айран, қант, балмұздақ, май, сүт, шырын, кәмпит. Үшінші тапсырма. Тыңда, қайтала, үлгі бойынша сөйлес. Сен қайда барасың? Мен дүкенге барамын. Сен не аласың? Мен нан аламын. Есте сақтаймыз. Аламын — возьму, алмаймын — не возьму. Төртінші тапсырма. Толықтырып айт. Мен айран, кәмпит аламын. Мен нан, сүт алмаймын.